Өңірде қатты аяз күтіліп отыр. Синоптиктер осындай болжам жасайды. Өйткені суық антициклон қазір еліміздің оңтүстігіне қарай ауысып келеді. Қазгидрометтің өңірлік филиалының ақпаратына сәйкес 24 қаңтардан бастап аймақта ауа температурасы күрт төмендеуі мүмкін. Сонымен таразда термометр көрсеткіші күндіз -18, ал түнде -30 градусқа дейін төмендейді деп күтілуде. Ал аудандарда ауа райы күндіз -15, -20 градустан -30 градусқа дейін түсуі мүмкін. Тіпті түнде -35 градусқа дейін аяз қысатын түрі бар. Синоптиктердің айтуынша, ауа температурасының төмендеуі 29 қаңтарға дейін сақталады. Күн райы құбылмайды, тек қатты аяз болады. Айта кету керек, соңғы рет мұндай ауа райы 2014 жылдың ақпан айында болған. Ол кезде өңірде термометр шкаласы -34 градусқа дейін құлдырады. Күннің күрт салқындауы ең алдымен оңтүстікке кейін оңтүстік шығысқа қарай бет алған суық арктикалық антициклонмен байланысты екен. Наряду с тем, что погода будет на ауа райы жауын шашынсыз болады. Сонымен қатар шығыстан соққан жел болады деп күтілуде. Осыған байланысты боран тұман түседі. Шохан, Хантау және Қурда елді мекендерінен шығыс жаққа соққан жел болады. Солтүстік пен батыстың тұрғындары қазірдің өзінде арктикалық суықты сезінуде. Ақ халаттылар болса, халықты аязды күндері ішімдік ішпеуге шақыруда. Өйткені арақты аузына алған адамның далада қалса, денесін үсік шалуы мүмкін дейді. Сондай-ақ, кең аяқ киіммен мүмкіндігінше жүннен жасалған шұлық киюге кеңес береді. Сонымен қатар жоғары калориялы тағам мен лимон қосылған шай ішкен абзал дейді мамандар. Самое главное, люди должны знать. Адамдар мынаны білу керек, егер аяқтағы саусақтарыңыз сезілмей қалса, арақпен немесе спиртпен сүртпеңіз, тек жылы ванна қабылдау керек. Судың температурасы 20-30 градус аралығында болуы тиіс. Ал төтеншеліктер алдағы күндер адамдардың ұзақ жолға шықпауын ескертеді. Күннің салқындауына байланысты тұрғындар түрлі жылыту құралдарын қолданатыны анық. Сол себепті өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауы тиіс дейді. Келбет Шәмші, Аймырза Қаленбаев, 77 News.